Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мынандай керемет, өте дәмді магазиннің мороженойынан да асып түсетін керемет мороженой дайындадым. Жасау жолы өте оңай, үш-ақ ингредиенттен тұрады, жасап көріңіздер. Сол үшін видеоны соңына шейін тамашалаңыздар. Бізге керекті ингредиенттер печенье керек, сливки және сгущенка керек. Осы үшеуінен ең керемет күшті мороженойды жасап шығарамыз. Алдыменен сливкиді блендердің ыдысына құйып, қоюланғанша араластырамыз. Міне біздің сливкиміз қоюланғанша араластырдық. Енді осы сливкидің үстіне сгущенка құямыз. Мен мынаның жартысын құйдым. Толық құрамы описанияда жазылған, қарасаңыздар болады. Енді осы печеньені уатып, сливки мен сгущенканың үстіне салып араластырып аламыз. Жақсылап араластырамыз. Печеньеміз араласу керек. Міне араластырып болды. Енді арнайы мороженое салатын ыдыстар болса, соғанда салуға болады, немесе ыдыстарға салуға болады. Мен міне ыдыстарға салдым. Осылай етіп. Үйдегі осындай әйнек ыдыстарға салдым. Және мынандай кекс пісіретін силикон ыдыстарға да салдым. Енді осы мороженоемізді барлық ыдысқа салып орналастырдық. Енді осыны холодильникке немесе морозильникке 3-4 сағатқа қоямыз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қатырып жейім десеңіздер 3-4 сағатқа қоясыздар, жұмсақтай жейім десеңіздер 1 сағат тұрса жарайды. Ал мінекей мороженоем дайын болды. Дәмі деген өте керемет, ерекше. Әсіресе балаларыма қатты ұнады. Негізі балалар мороженойды жақсы көреді. Сондықтан да осы рецептпен мороженойды міндетті түрде үйден жасап беріңіздер. Дәмі деген өте ерекше. Дәмін ерекшелігін келтіріп тұрған печенье екен. Сондықтан да мороженой жасағанда печеньені міндетті түрде қосыңыздар. Сіздерге рецепт ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сау болыңыздар.